Жетісу облысындағы үш кандидат Қазақстан Республикасы парламент сенаты депутаттарының сайлауына түседі. Олар Амангелді Толамисов, Ғабит Тұрсынбай және Руфина Усанова. Үміткерлердің бірі парламент сенатының депутаты болса, қалған екеуі мемлекеттік қызметкер. Саяси додаға түсетіндер желтоқсанның 24-ніне дейін өңірлік сайлау комиссиясына құжаттарын толық өткізген. Тексеріс нәтижесінде олардың конституциялық заң талаптарына сай келетіні анықталып, тіркеуден өтті. Ең жоғарғы заң шығарушы органда кімнің қызмет ететіні облыстық, аудан және қалалық мәслихаттың 148 депутатының дауыс беру нәтижесінде белгілі болады. 14-ші қаңтарда мәслихаттардың барлық депутаттары шақырылады. Олар бірлескен отырысында Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты сайлайды. Барлық іс-шаралар конституциялық сайлау туралы заңға және күнтізбелік жоспарға сәйкес өтеді. Қазіргі кезде сайлауға дайындық жалғасуда.